Армысыз құрметті көрермен, бірінші қарағанда телеарнасында жаңалықтар студияда Айнұр Азаматқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына тоқталсақ. 31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Осыған орай Спасскіде орналасқан саяси құрбандарға арналған мемориалды кешен жанында еске алу шарасы өтті. Қарағанды облысында жасөспірімдер арасында қылмыс белең алуда. Өткен жылмен салыстырғанда заң бұзушылық 9%-ға өскен. Өңірде қылмыстық құқық бұзушылықтар картасы ұсынылды. Қаламызда жыр мүшәйрасы өтті. Шара мемлекеттік тіліміздің мәртебесін арттыру мақсатында ұйымдастырылған. Қарағанды облысында Өзбекстан елінің компаниясымен бірлесіп тұрмыстық техника шығарылатын болады. Ірі жоба Сарандағы индустриалды аймақ аумағында жүзеге асырылуда. Осы мақсатта облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев Өзбекстан елшісімен кездесті. Кездесуде Ермағанбет Бөлекбаев пен Өзбекстанның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Саидикрам Ниязходжаев экономикалық байланыстарды нығайту және кеңейту мәселелерін талқылады. Аймақ басшысы Қарағанды облысының өнімдері әлемнің 54 еліне экспортталатынын атап өтті. Облыста өзбекстандық серіктестермен бірлескен 25 кәсіпорын жұмыс істейді. Олар сауда, құрылыс, өңдеу өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы және тағы басқасын қамтиды. Өзбекстанмен екі жақты ынтымақтастықтың сәтті үлгісі Artel Electronics тұрмыстық техника өндіретін зауыт салу. 1500 жұмыс орнын құра отырып, 21 миллиард теңгеден астам инвестиция салу жоспарлануда. Біз сіздердің елмен өзара тиімді сауда-экономикалық ынтымақтастықты жалғастыруға мүдделіміз. Бірлескен бизнес үшін қолайлы жағдай жасауға дайынбыз. 2022 жылы Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналымы 30%-ға өсіп, 5 миллиард ақш долларын құрады. Дипломаттың айтуынша, алдағы жылдары бұл соманы екі есеге арттыру міндеті қойылған. Біз ғасырлар бойы достықты, тату көршілікті, өзара сенімді одан әрі нығайтуға бел будық. Өсу нүктесі аймақаралық байланыстар. Бізде Қарағанды облысымен ынтымақтастықты дамыту бойынша ұсыныстар бар. Өзбекстанға ірі қара мал жеткізу мүмкіндігін қарастырғымыз келеді. Өйткені Қарағанды еті өте дәмді. Маусымаралық кезеңде сіздердің облыстарыңызға ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізуге дайынбыз. Өз кезегінде сіздің фермерлеріңізден картоп сатып аламыз. Сондай-ақ мейман құрылыс саласындағы ынтымақтастықты кеңейту маңызды екенін атап өтті. Бұдан бөлек бірлескен туризмді дамыту перспективалары бар деп санайды. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев Осакаров ауданына барады. Аймақ басшысы тұрғындармен кездесіп, жеке қабылдау өткізеді. Халықпен кездесу 1 маусым күні сағат 14:00-де кенттің мәдениет үйінде болады. Тұрғындардан сұрақтар мен ұсыныстар жинау үшін арнайы жұмыс тобы құрылды. Бүгін, яғни 31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Қаралы күнге орай Спасск саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған мемориалды кешенде құрбандарды еске алу рәсімі ұйымдастырылды. Шараға облыс әкімі мен репрессияға ұшырағандардың ұрпақтары және бірнеше елдің елшілері әскерилер қатысты. Спасск мемориалдық зиратында 5152 әскери тұтқын және репрессияға шыраған кеңес азаматтары жерленген. Өткен ғасырдың 90-шы жылдарының басында шет мемлекеттер зират басына жерлестеріне ескерткіштер орната бастады. Ал 2014 жылы қазақстандық естелік белгісі ашылды. Бүгінде Спасск мемориалдық кешенінде 28 ескерткіш орнатылған. Осы бір қаралы күнге орай облыс әкімі және 13 елдің дипломатиялық миссиясының қатысуымен салтанатты түрде гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Бұл күні Қазақстанның барлық аймағында репрессия құрбандарын еске алады. Сондай-ақ тарихшылар жазықсыз шейіт болып, халық жауы атанған жандар жайында зерттеп, тың мәліметтерді жариялауда. Осыдан 3 жыл бұрын ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасымен қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы мемлекеттік комиссиясы құрылды. Содан бері аталмыш жұмыс тоқтаған емес. Бүгін Спасск мемориалдық кешеніне бүкіл Қарағанды облысының тұрғындары, Астананың тұрғындары, барлық халықтар жиналып жатыр. Көптеген шетелдік қонақтар, елшілік өкілдері келіп жатыр. Әрқашан біз осы трагедияны ұмытпаймыз.
біздің Қазақстанда қазір көптеген ғылыми тұрғыдан болсын, мына өзі көп адамгершілік тұрғысынан болсын, осы үлкен қаралыданы, азалыданы әрқашан халықтың жадында сақтау бойынша көптеген үлкен кешенді іс-шаралар жүріп жатыр. Біз соған қуаныштымыз, өйткені өткен ұрпақ қалай біз өмір сүрдік, біз қайдан келдік деген сұрақтың жауабын әрқашан білу керек. Сонымен қатар қаралы жиында дін өкілдері құрбандардың рухына дұға бағыштады. Оған қоса репрессияға ұшыраған түрлі ұлттардың бүгінде ұрпақтары да аласапыран кезеңдерді еске алды және ол күндердің қайтып келмеуін тіледі. Айжарқын Сейсен, Зұлқарна Есмақаев, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жасөспірімдер арасындағы қылмыс саны 9% артып отыр. Әсіресе заң бұзушылық Қарқаралы, Нұра, Сакаров елді мекендері мен Әлихан Бөкейхан атындағы ауданда көп байқалады. Көп жағдайда кәмелеттік жасқа толмағандар ұрлық, алаяқтық, есірткі қылмысына барып жататын көрінеді. Бұл туралы құқықтық статистика және арнайы есеп қалу жөніндегі комитетінің Қарағанды облысы бойынша басқармасында мәлімделді. Қылмыстық құқық бұзушылық картасы – бұл ақпараттық сервис елде 10 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Онда құқықтық статистика және арнайы есепке алу органдары өз құзыреті шеңберінде жалпы тіркелген қылмыстар санын, оның түрлерімен қай жерде, кімдермен және қалай жасалғандығы туралы мәліметтерді жинақтайды. Мәселен, биыл облыста өткен жылмен салыстырғанда кәмелеттік жасқа толмағандар арасындағы қылмыс саны өсіп отыр. Қарағанды облысы бойынша қылмысқа жасаған балалар өсіп атыр цифралық тұрғыда қарасақ 9%-ға өскен. Қылмыс жасатын балалар 16-17 жаста балалар жасайды, көбінесе ол ұрлық жасайды, ұялы телефондарды ұрлайды. Сондай-ақ балаларға қатысты зорлық-зомбылық мәселесі де өте өзекті. Интерактивті картада жауыздыққа барған адамдардың деректері енгізілген. Осы аралықта дәл осындай 67 қылмыс тіркелген. Оның 25-і аса ауыр түріне жатады. Мұндағы басты мақсат қарапайым жұртты қажетті деректермен хабардар ете отырып, қауіпсіздікті қамтамасыз ету, яғни бұқараны алаңдатқан жан түршігерлік оқиғалардың жолын кесу болып табылады. Ол картада осы зорлық-зомбылық балаларға жасаған қылмыскерлер бар, фотосуреті бар, соның анкетасы бар, қайда тұрады, соның тұрлықты жер көрсетеді. Картаға Қазақстанның барлық өңірі қосылған, яғни еліміздің түкпір-түкпірінде жүріп ақ, оқиғалардың нақты қай жерде, сағат нешеде және ненің салдарынан болғаны немесе кімнің заң бұзғанын толықтай біле аласыз. Ал бұл статистикалық мәліметтерді Бас прокуратураның құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитеті порталынан көруге болады. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Есірткі таратушыны Абай ауданының полицейлері қолға түсірді. Патрульдік полиция жасағы өзінің мінез құлқына күдік тудырған Абай қаласының 35 жастағы тұрғынын тоқтатады. Оқиға орнына жедел тергеу тобы келеді. Полиция ұсталған адамнан ұнтақ тәрізді 35 бума затты тәркіледі. Ер адам есірткі заттарын сатумен айналысатын мойындады және Абай қаласындағы күдік тудырмайтын жерлерге 16 бума жасырып үлгерген. Сондай-ақ полиция күдіктінің тұрғылықты жерінен тағы 19 бума тапты. Сараптама бұл ұнтақтардың салмағы 30 граммнан асатын психотропты заттар екендігін анықтады. Бүгін 31 мамыр оқу жылының соңғы күні. Қазақстанда алғаш рет мектептерде сабақтар 2 аптаға ұзартылды. Ертең мектеп оқушылары ресми түрде демалысқа шығады, ал түлектер емтихандарға дайындалып жатыр. Олардың өткізілу мерзімі оқу ағарту министрлігінде айтылды. Биылғы оқу жылында Қазақстанда мектеп демалысының кестесі өзгертіліп, аяқталу мерзімі ауыстырылды. Ол 2 аптаға ұзартылып, бұл демалыс күндерінің азаюына әсер етті. Жаңа ережелерге сәйкес 31 қазаннан 6 қарашаға дейін күзгі демалыс уақыты 8 қаңтар 9 күндік қысқы демалыстан кейінгі 1 оқу күні. Ал көктемде демалыс 18 наурыз бен 26 наурыз аралығында өтеді. Жазда балалар 3 ай демалады 1 маусымнан 31 тамызға дейін. Түлектерге келетін болсақ, олар қорытынды емтихандарға дайындалып жатыр.
Оқу жылын аяқтау туралы номері 88-ші бұйрыққа сәйкес қорытынды аттестаттаудан өткізудің мынадай мерзімдері белгіленді. 9-шы сынып оқушылары 2-ші 13-ші маусым аралығында, 11-ші сынып оқушылары 5-ші 19-ші маусым аралығында қорытынды аттестаттаудан өтеді. 9-шы сынып оқушылары 2-ші маусымда оқыту тілі бойынша эссе нысанында жазбаша емтихан, 6-шы маусымда математика пәні бойынша жазбаша емтихан, 9-шы маусымда қазақ тілі және әдебиетінен, орыс тілі және әдебиетінен жазбаша емтихан, 13-шы маусымда таңдау пәні бойынша жазбаша емтихан тапсырады. 11-шы сыныпты бітірушілер 5-шы маусымда эссе нысанында оқыту тілі бойынша жазбаша емтихан тапсырады, 8-шы маусымда алгебра және анализ бастамаларынан жазбаша емтихан тапсырады, Қазақстан тарихы пәні бойынша 12-шы маусымда ауызша емтихан тапсырады, 15-ші маусымда қазақ сыныптарында қазақ тілі, орыс тілі және әдебиетінен, орыс сыныптарында қазақ тілі және әдебиетінен жазбаша емтихан тапсырады. Бірақ жоғары оқу орындарына түсу үшін ұлттық бірыңғай тестілеу 16-шы мамырда басталды және ол 5-ші шілдеге дейін жалғасады. Оқу ағарту министрлігі аттестаттарды тапсыруға байланысты салтанатты іс-шаралар мектептерде 20-22 маусым аралығында өтетінін мәлімдеді. Дидар Халқатайқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жыр мүшәйрасы өтті. Шара мемлекеттік тіліміздің мәртебесін арттыру, жастар арасында жазба ақындық шығармашылықты дамыту, жас таланттарда қолдау мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жыр мүшәйрасы туған тілім тірлігімнің айғағы тақырыбында өтті. Аталмыш шараға 20-ға тарта ақынның шығармашылығы келіп түсті. Ақтық мәреде қазылар алқасы үздіктерді анықтады. Айта кетсек, жыр мүшәйрасына 18-35 жас аралығындағы ақындар қатысты. Былтыр енді бұдан сәл жас ақындарды 20-ға дейін, 25-ке дейін болған былтыр. Биыл ұзарттық, өйткені өлеңдер аз түсті де. Қалалық деңгейде ғой бұл, қалалық мүшәйра. Сондықтан биылғы жылы 18-35 жас аралығындағы ақындардың өлеңдерін іріктеу жүргізілді. Ереже бойынша екі өлеңді тіл тақырыбына тағы бір туынды сынақын еркін тақырыпта жазуы тиіс болған. Сынақтан сүрінбей өтіп шығармашылығы қазылар алқасын тәнті қылған Еркебұлан Мүбәрәк 1-ші орынға жайғасып 80 мың теңге иеленді. Жеңімпаздар 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі дипломдармен және ақшалай сертификаттармен марапатталды. Сонымен қатар тағы да үш ақын арнайы сыйлыққа ие болды. Дидар Қалқатайқызы, Зұлқарна Есмахаев, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды гарнизонында техникалық университетінің әскери кафедрасына студенттер іріктеліп жатыр. Үміткерлер медициналық және психологиялық тексеруден дене шынықтыру дайындығынан өтеді. Айта кеткен жөн, жетістіктер де есепке алынады. Қарағанды техникалық университетінің әскери кафедрасы 1953 жылы студенттер арасынан запастағы офицерлерді дайындау үшін құрылған. 70 жыл ішінде одан 22 мыңнан астам запастағы офицерлер мен сержанттар түлеп шықты. Олардың көпшілігі күні бүгінге дейін еліміздің қарулы күштерінде және басқа да құқық қорғау органдарында абыроймен қызмет етіп келеді. Іріктеу 4 кезең бойынша жүргізіледі. Биылғы жылы университетіміздің әскери кафедрасына студенттерді қабылдау 8 мамандық бойынша, офицерлер мен 6 мамандық бойынша сержанттарды дайындау жүзеге асырылмақ. Қазіргі уақытта курсанттар артиллерияны жауынгерлік қолдану, танк бөлімшелерінің жауынгерлік пайдалану және арнайы жасақтарды жауынгерлік қолдану атты 3 цикл бойынша дайындалуда. Қарағандыда балаларды қорғау күніне орай іс-шараларға дайындық басталып кетті. Осыған орай билік қандай мерекелік жиындар өтетінін айтты.
қалан саябақтар мен мәдени мекемелерінде бірінші маусымда шығармашылық жұмдардың қойылымдары, сән көрсетілімдері, байқаулар, спорттық жарыстар және тағы басқа шаралар өтеді. Концерттік бағдарлама кеншілер мәдениет сарайын алдындағы алаңда ұйымдастырылады. Негізгі шаралар Қарағанды қаласының орталық саябағында жоспарланған. Онда қазақтың ұлттық киімдерін көрсету, суреттер байқауы, шығармашылық жұмдардың өнер көрсетуі болады. Ал саябақтың солтүстік батыс бөлігінде полиция кинологтарының қызметтік иттермен көрсететін қойылымдар өтеді. Бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаналықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.